1281 жыл. Моңғолдар Жапонияға екінші рет шабуыл жасады. Бұл оқиға Жапония тарихындағы ең ауыр күндердің бірі. Сол жылы жазда моңғолдар алып флотымен Жапонияның жағалауына жақындады. 100 мыңнан астам жауынгер, моңғолдар, түркілер, қытайлар, корейлер бір мақсатпен келген еді. Жапонияны Құбылай ханның билігіне бағындыру. Бірақ бұл оқиға күтпеген жерден басқаша бағытта өрбіді. Құбылай хан Жапонияны жаулап ала алды ма? Бұл сұраққа жауап беру үшін видеоны соңына дейін көріңіз. Және каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыз. Юань императоры Құбылай хан 1274 жылғы жеңілісті кешіре алмады. 1274 жылы юаньдықтар Жапонияға алғашқы жорығын ұйымдастырды. Моңғолдардың Жапонияға жасаған бірінші жорығын көру үшін жоғарыдағы сілтемеге өтіңіз. Құбылай хан үшін Жапония Тынық мұхиттағы соңғы кедергі еді. Егер ол бұл аралды бағындырса, Қытайдың теңіз жолдарын толық бақылауына алатындығына сенімді болды. Хан 1275 жылы Жапонияға тағы бір елшілік жіберіп, тағы да алым-салық төлеуді талап етті. Алайда, бұл жолы Сегунат алдыңғыдан да қатаң түрде жауап беріп, моңғол елшілерінің басын Камакура маңындағы жағажайда шауып тастады. Бірақ хан бұл әрекеттен тайсалмай, 1279 жылы тағы да елшілік жіберді. Бұлар да алдыңғы елшілермен бір тағдырды бөлісіп, олардың да басы алынды. Осыдан кейін Құбылай хан Жапонияны Юань империясына қосу үшін тек күш қолдану ғана нәтиже беретінін түсінді. Бірақ неге ол Жапонияға екінші соққыны бірден жасамады? Бұған бірнеше себептер кедергі болды. Біріншіден, Құбылай Қытайды толық бағындыруы қажет болды. 1274 жылға дейін моңғолдар Қытайдың үлкен бөлігін жаулап алған еді. Бірақ 1279 жылға дейін Сун әулетінің қалдықтары әлі де басқыншыларға қарсы күресіп жатты. Қытайды толығымен бағындырмайынша Құбылай Жапонияға қайта шабуыл жасай алмайтын еді. Екіншіден, ол жорыққа алып флот құру керек болды. 1274 жылғы флот тым әлсіз еді. Құбылай бұл жолы ең үлкен әскери теңіз операциясын ұйымдастыруды көздеді. Ол үшін 100 мың сарбаз, 4 мыңнан астам кеме қажет еді. Мұндай ауқымды армияны жинау үшін жылдар керек болды. Үшіншіден, қарсыласты зерттеу қажеттілігі туындады. 1274 жылғы шапқыншылықтан кейін Камакура сегунаты екінші шапқыншылық болады деп, оған қарсы қорғаныс шараларын күшейтуге кірісті. Олар Кюсюдегі самурайларды жақсырақ ұйымдастырып, форттар, үлкен тас қабырға және де басқа да қорғаныс құрылымдарын тұрғызды. Құбылайдың тыңшылары бұл туралы ханға хабарлап жатты. Бірақ хан бәрібір өзіне сенімді еді. Құбылай бұл жолы бәрі өзгеше болады деп сенді. 1281 жыл Құбылайдың ең үлкен армиясы Жапония аралында орналасқан Камакура сегунатын жаулап алуға әзір. Соғыс жоспары да дайын. Құбылай ханның екінші шапқыншылық флоты алдыңғысынан әлде қайда үлкен болды. Бұл жолы ол Сун әулетін жеңіп, олардың әскери теңіз күштерін иемденгеннен кейін 4400 кемеден және 140 мың адамнан тұратын әскер жасақтады. Кейбір тарихшылардың пайымдауынша бұл сан көбейтіліп айтылған. Бұл әскер моңғол, түркі, Қытай және Корей жауынгерлерінен құралды. Шабуылға екі флот дайындалды. Біріншісі Шығыс флоты, Кореяда 900 кеме. Екіншісі Оңтүстік флоты, Оңтүстік Қытайда 3500 кеме. Юань генералы Арахан операцияның жоғарғы қолбасшысы болып тағайындалды. Шығыс жолының әскерлері 1281 жылы 22 мамырда Корея жағалауларынан шығып,
маусымның 9 күні Суциманы, 14 маусымда Ики аралын басып алды. Бұл әскер Ики аралында оңтүстік маршрут әскерін күтуі керек еді. Бірақ олардың қолбасшылары Хон Дагу мен Ким Бан Гён бұйрықты орындамай, материктік Жапонияға өз беттерінше басып кіруге шешім қабылдады. Олар 23 маусымда Кюсю аралындағы Хаката шығанағына шабуыл жасады. Алайда, бұл жолы әскер екіге бөлініп, бір флоты 25 маусымда Хонсю аралына шабуыл жасады. Олар 300-ге жуық кемемен Нагато түбінде самурайлар тарапынан тойтарылды. Юань сарбаздары Ики аралына шегінуге мәжбүр болды. Ал Хакатада жапондар қорғаныс бекіністерін тиімді пайдаланып, қатты қарсылық көрсетті. Қорғаныс қабырғалары өз міндеттерін атқарып, жау жағаға тұрақты түрде орныға алмады. Нәтижесінде шайқастар негізінен кемелерде жүрді. Ақыры ауыр шығынға ұшыраған юандықтар Шига және Ноки аралдарына, кейіннен Ики аралына шегінді. Мұнда олар жапондық кемелердің үздіксіз шабуылына ұшырады. Жапон самурайларының ерлігі туралы көптеген аңыздар осы кезеңдегі шайқастарға негізделген. Жапондықтардың кемелері маневр жасауға ыңғайлы еді. Самурайлар күн сайын Юань флотына шабуылдар ұйымдастырып, олардың мазасын қашырды. 16 шілдеде Юань сарбаздары мен жапон самурайлары Ики аралы үшін шайқасты. Нәтижесінде юандықтар Хирадо аралына шегінуге мәжбүр болды. Оңтүстік флоты жетіп келгеннен кейін екі әскердің бірігуіне біраз уақыт кетті. Біріккен әскер Така аралын басып алып, Хакатаға шабуылға шықты. 2 апталық шайқас нәтижесіз аяқталды. Басқыншылар азық-түлік тапшылығына тап болды. Бірақ бұл жолы да табиғаттың тылсым күші бұл шайқаста шешуші рөл атқарды. Камикадзе жағдайды түбегейлі өзгертті. 14 тамызда күшті тайфун Юань флотының барлығын дерлік жойып жіберді. Жапондықтардың шабуылынан қорғану үшін бір-біріне байланған кемелер дауыл кезінде қирап, жағаға соғылып быт-шыт болды. Юань әскерінің 3/2 бөлігі қаза тапты. Мыңдаған сарбаздар Имари шығанағының жағалауына шығып қалған, немесе жағада қалып қойған еді. Ал жапондар оларды еш аяусыз өлтірді. Аман қалған кемелер Қытайға кері қайтты. Жапондықтарды басқыншылардан құтқарған осы дауылды жел Камикадзе, немесе Құдайдың желі деп аталды. Бұл тарихтағы ең үлкен теңіз шапқыншылықтарының бірі болды. Бірақ моңғолдар үшін ол ең үлкен жеңіліске айналды. Құбылай хан жорықты қайталағысы келді, бірақ оның әскерлері бұл идеядан қорқа бастады. Жапонияны Құдай қорғап тұр деген аңыз бүкіл Шығыс Азияға тарады. Құбылай хан 1294 жылы қайтыс болды. Ол Жапонияны ешқашан бағындыра алмады. Егер бұл тайфун болмағанда, Жапония юаньдықтардың қолына түсер ме еді? Жапондар мықты қорғанды, бірақ моңғолдардың күші әлде қайда басым еді. Бәлкім, тарих мүлде басқа бағытта өрбейтін еді. Ал сіз қалай ойлайсыз? Егер Камикадзе болмаса, Жапония тарихы қалай өзгерер еді? Видео ұнаған болса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз.